мына ербол дәулетбектің алдамына түскен лагер куәгерлерін ұлттың жауы ұлттың сатқыны деп кінәламаңыздар олар кәдімгі өмірде бәріміз қателік өткіземіз сол сияқты кішкентай қателескен адамдар олар сол қытайдың қылмысын аша түссек жақсы болады деп отыр енді біз қаншама лексе сөйлеп түсіндіріп жатырмыз иә қытайдың қылмысы халқара білмей отыр ма біліп отыр жеткіліксіз ба дәлел жеткілікті ағылшындардың өзі хаккерлер сақ етіп өткенде қаншама мың фотоны алып шықты дәлел жеткілікті мәселе қазақ мәселесін ұйғыр мәселесіне қосуға болмайды ал ол кісілер енді баяғыдан саясатта жүрмегеннен өздері қарапайым адам болғаннан кейін оның үстіне қытайдан әбден қорлық көргеннен кейін олар ондай көп нәрсені терең ойлап кете алған жоқ мынау ербол дәулетбектің қақпанын басып қалды сондықтан оларды ұлт сатқыны демейміз ұлт сатқыны ербол дәулетбек қыдырәлі ораз бірақ жаңағы олардың алдамына түсіп қалған адамдар ол өз бауырымыз өз қарындасымыз мына екі нәрсені айып қараңыздар бірақ ендігі бір нәрсе ә, жаңағы ә, адасқанның айыбы жоқ қайтып үйірін тапқан соң дейді біреуге біреу артық кем айтып жатады біреуге біреу артық кем Ә, жаңа кетіп жатады бірақ ұлт мәселесінде жаңағы бір бірімізге кешірімді болайық қалай болмасын қазақ мәселесін ұйғыр мәселесіне араластыруға екеуін қойыртпақтатуға болмайды 30 жыл жүріп отыз ұйғырды азаттыққа шығара алмаған ұйғырдың ту көтеріп тәуелсіздік талап қылғыш шығыс түркістаншыл ұйымдарына бүгінгі қазақтың мәселесін қосуға болмайды менің жаңағы лекциямды тыңдаңыздар қазақты қырғызды қытай неге босатты ал ұйғырды неге босатпай отыр қазақ пен қырғыз құқық қорғау бойынша ұйғырлардан сәтті жұмыс істеді ұйғырлар сәтсіз жұмыс істеді болмаса қазақтың иесі бар қырғыздың иесі бар қазақтың сұраушысы қазақстан қырғыздың сұраушысы қырғызстан дейді ұйғырдың сұраушысы бүкіл еуропа мен америка ғой еуропа мен америка қазақстан мен қырғызстаннан миллион есе қуатты ғой ал бұл жерде сұраушыға байланысты емес екіншісі ойбай қытай қазақтың мұнайы мен газына тәуелді болғандықтан дейді қазақтың мұнайы мен газы қытайдың бүкіл шетелден алатын мұнай газында төртінші орында тұрады қазақтан алмаса да гуадар портынан пакистан арқылы теңізден алып отыр ал гуадар порт арқылы теңізден алған күннен бастап қытай қазаққа әкіреңдей бастады осыны ұмытпаңыздар енді қазір ресейден алып жатыр саудияның салмағы төмендеп ресейдің салмағы артып бара жатыр қытайдың бірінші мұнай газ қамдаушысы саудия газдан бірінші қамдаушысы катар енді қазір ресей көтеріліп 55 бес пайыз көтеріліп кетті ресей былтырғысынан биылғысы елу бес артып отыр енді қазақстанның мұнай газына қытайдың тәуелділігі туралы айттық яғни ол соншалық сұмдық тәуелділік емес ал шын мәнінде қытай еуропа мен америкаға технология техника ә, мынау жаңағы финанс жағынан әлде қайда тәуелді тіпті америка мен еуропаның санкциясынан қайда шошиды ал қазақстан мен болатын мұнай газдың ортасындағы триллиондаған жаңағы алым салымды есептесең ана америка еуропа мен қытайдың ортасындағы ауысатын триллионның қасында ол көктейін болып қалады яғни бұл жерде қытай неге қазақты босатып отыр неге қырғызды босатып отыр неге ұйғырды босатпай отыр дейтін мәселеде үлкен толғанған адамға бір ақиқат жатыр ұйғыр жер сұрады тәуелсіздік сұрады ал қытайдың жанды жері сол ол өле қалса шыңжаңнан шығыс түркістаннан айрылғысы келмейді сондықтан мына жерде қазақ жер сұраған жоқ тәуелсіздік сұраған жоқ қазақ тек менің туысымды босат туысымды жібер деді болды бірде бір қазақ халқараға шығып ә, шығыс түркістанның жұлдызды туын көтеріп алып қытайға қарсы ереуіл өткізген жоқ себебі қазақ тек менің туысымды босат болды басқа әңгімем жоқ деп отыр ал ұйғырлар он мыңдап жүз деп ереуілдер өткізіп 30 жылдан бері қытайдан тәуелсіздік талап қып келе жатыр бірақ 30 жылда олар 30 ұйғырды бостандыққа шығара алған жоқ ал біздің қазақтар адамды құқықты көтеріп ту көтермей туысының суретін көтеріп бәленбай қазақты босатты міне қазақтар келіп жатыр алматыға міне жіберіп жатыр осының өзі жеткілікті міне бұл біздің нәтижеміз біз осыған қанағат тұтамыз біз енді алдағы уақытта басқа да нақақ сотталған қазақтарды босат жібер туыстарына қос дейміз болды басқа сөз айтпаймыз сондықтан мына қазақ мәселесі мен ұйғыр мәселесін қосуға болмайды бір екіншісі біліп білмей мына ұйғырлардың жиынына барып қойғандар ұлт сатқын емес олар өз бауырымыз бар болғаны адасқанның айыбы жоқ қайтып үйірін тапқан соң мына ертең келетін ертең босатылатын басқа қазақтардың алдын тоспау керексіңдер үшіншісі ұлт сатқыны олар ербол дәулетбек пен қыдырәлі ораз екі бастан анық ұлт сатқыны олар олар ұлттық қауіпсіздік комитетінің тапсырмасын орындап отыр ұлттық қауіпсіздік комитеті қытайдың ұлттық қауіпсіздік комитетінің тапсырмасын орындап отыр Бар айналып келгенде қазақты экстремист террорист сепаратист жер сұраушы діни ә, жаңағы радикалдық топтағылар ақ көк деп қазаққа жала жабу ондай жала қазақстанның билігіне де керек болып тұр міне қытайдың Қазақ осындай деп жала жабуға олар да ниетті болып тұр себебі ол жаланы бірінші дүкен мәсімхан жапты ербол дәулетбек сол жаланы шын деп дәлелдемекші шы болып отыр енді мына қалған бауырларымызды артық кінәламаңыздар ал қалғандары осыдан сабақ алып қателік өткізбесе болды бар болса түзетейік жоқ болса сақтанайық депті екен біреу тура сол сияқты лондонға еуропаға барған қазақтың бәрі сатқын емес соны біліңіздер ұлт сатқыны ербол дәулетбек ұлт сатқыны қыдырәлі ораз ол екеуі мысалы нақақтан нақақ мені жеті жылға он жылға соттатпақ болды содан ақ кімнің қара ниеті екенін білсеңіздер болды бірақ мен оларды немесе олардан сырт басқа да жалақор бәлеқордың ешқайсысын сотқа берген жоқпын себебі ешкімнің әкесін ешкімнің баласын соттатайын деген ниетім жоқ ондай зұлымдыққа ә, менің жүрегім шыдамайды мына лондонға білмей еріп барып қалған ә, мына қазақ мәселесін ұйғыр мәселесіне біліп білмей араластырып қойған мына лагер куәгерлері Бақтәл, нұр ана лондондағы ана жігіт ана лондондағы жігіттің аты кім сол мына жазира әсен оларды кінәлай бермеңіздер себебі олар ана ербол дәулетбектің алдам қалтасына түсіп отыр олар кінәсіз олар лагердің куәгерлері олар көрген қорлығын айтып қытайға деген ашу ұзасын шыға.